Сәлеметсіздер ме? Қазақ тіл сабағын бастаймыз. 125-ші сабақ, 4-ші сынып, елордасы елімнің шылау тақырыбы. Сабақтың мақсаты мәтіндегі негізгі ойды анықтай аламын, сөз бен сөздің арасында келетін шылаулардың мәнін түсінемін, қалай жазылатынын білемін. 26-ші жаттығу мәтінді оқы. Балалар елін бағындыру. Ерте-ерте-ертеде балалар елі деген бір ел болыпты. Алдарына қойған ешқандай мақсаты жоқ. Жұпыны өмір сүріп жатқан, көңілсіз ел екен. Сондай күндердің бір күнінде балалар елін бір патшалық бағындырып алады. Ол патшалықтың аты ойын екен. Ойын келісімен ақ балалар елі бірден көңілденіп сала беріпті. Айнала айғай шу тыр думан. Ертеден қара кешке дейін бар баланың білетіні тек қана ойын. Уақыт өте келе балалар елі бірыңғай ойынға салынып, өмірдің басқа жағынан хабарсыз қалуға айналады. Есіл дертін ойын билеген баланы көріп бедіңіз, мұндай бала тіпті тамақ үшу керектігін де ұмытады екен. Ата-аналар әрлі-берлі ақылдасып көмекке еңбек, оқу, өнер, кітап, спортты шақырыпты. Сол-ақ екен балалар елінің тіршілігі жанданып қоя беріпті. Нұрдәулет, ақыш. Балаларға көмекке келген бесеудің қайсысы бірінші болу керек? Мәтіндегі негізгі ойды тұжырымда. Демек, оқу туралы бесеудің ең алғашқысы ең алдымен оқуымыз керек. Балалар ойынмен қатар оқу, еңбек, өнер, спортпен айналысу керек және кітап оқу керек. Спортпен айналысқан бала шымыр денсаулығы мықты болады. Өнер баланың дарынын шыңдайды, мамандығын таңдауға итермелейді. Ақ, дейін, тек, қана, пейде, өздері тіркескен сөздерге қосымша мағына беріп тұр. Ереже, қой, ой, қана, ғана, ақшылаулары өздері қатысты сөздеріне өтініш, шектеу, даралау, тағы басқа мағыналар істейді. Қой, ой, шылау өзіне қатысты сөзбен бірге сөйлемде баяндаушы болады, мысалы, көршіге барып келе ғой. Өзі тіркескен сөзден ақ, шылау дефис арқылы бөлініп жазылады, мысалы, мұның жөні. Маме, бабе, папе шылаулары өздері қатысқан сөздерге сұраулық мағына үстейді. Мысалы, сен сабақ орындадың ба? Жамалды көріп бе? Едіңіз. 27-ші жаттығу көп нүктенің орнына тиісті шылауды қойып, сөйлемдерді көшіріп жаз. Ол өз ойын бірден ақ айтқан. Күн ашық па? Жер көктеді ме? Құстар туған жерге оралды ма? Шылаулардың астынсыз олардың қандай мағына жұмсалып тұрғанын айт. 28-ші жаттығу бағанның екі жағындағы сөйлемдерді салыстыр, сұраулық шылауларын жазылу туралы өзің қорытынды жаса. Киіміңе мақтанба, бір істі бастасаң аяқсыз тастама, ешқашан өтірік айтпа, кісіге қарап күлме. Сұраулық шылаулар өздеріне қатысты сөздерге сұраулық мағына үстеп бөлек жазылады екен. 29-ші жаттығу шылауларды салыстыр, әр қайсының ерекшелігін анықта. Мен, бен, бен, да, де, та, те, маме, бабе, папе. Үшін туралы дейін қой, қой, қана, қана, ақ. Шырмашал үзіліс, 30-ші жаттығу жер су атауларын оларға тән нысандарымен түйістіру арқылы жұмбақталған сөзді тауып оқы. Жұмбақ сөз, демек, бұл жерде болашақ. Сабағымыз аяқталды, сау болыңыздар.